Маған түк те керегі жоқ сенсеңіз, сарғаяды жапырақтар келсе күз. Артық нәрсе ала алмайсың өмірден, адалдықтың ағызын емсеңіз. Маған түк те керегі жоқ сенсеңіз. Маған түк те керегі жоқ сенсеңіз, жақсы жандар жалғыз болмай болсегіз. Жоқты барды жидай беріп қайтемін, бәрі қалар, бәрі қалар өлсеңіз. Маған түк те керегі жоқ сенсеңіз. Биыл Қадыр Мырзалиннің туғанына 80 жыл. Қазақты күллі әлемге танытқан абыз ақынды таныстырып жатудың өзі артық. Бүгін ақынның арамыздан кеткеніне 4 жыл толып отыр. Алайда қазірге дейін Қадыр Мырзалиннің өз оқырмандарынан бір сәтке де ажырап көрген емес. 20-шы ғасыр қазақ әдебиетінің қарыштап дамып, шырқау шыңына жеткен кезеңі. Дәл осы уақытта қазақ әдебиетінің алтын қорына енетін классикалық туындылар жазылды. Ұлтымыздың сан қилы тарихын баяндайтын романдар, асқақ сезімге бөлейтін рухқа толы дастандар, жүрек қылын тербейтін лирикаға толы өлеңдер. Міне қазақ әдебиеті тарихындағы ең бір жемісті кезеңнің нәтижесі. 60-шы жылдары поэзия төңірегіне кілең мықтылар жиналды. Әр қайсының соны жаңалығы бар, ешкімге ұқсамайтын ерекшелігі бар. Олар жабыла жазды, жарыса жазды, қызыға жырлады, құмарта жырлады. Ақыры артында өлеңмен өрілген өшпестей із қалдырды. Қадыр Мырзалиәлі осы дәуірдің өкілі. Тұманбай, Сағи, Жұмекен, Мұқағали, Фариза, міне осы тұстас ақындар әр қайсысы бір елдің маңдайына бітетін классиктер біздің ағаларымыз. Солардың ортасынан Қадыр оқшау дараланып шықты. Сол кезде қадағанмен қатар шыққан керемет ақындар болды. Бұлар қазақ поэзиясына төңкеріс әкелгендер. Олардың Қадыр, Мұқағали, Сағи, Тұманбай, Жұмекен осылай жалғасып кете береді. Бұлар алдыңғы толқындағы алыптардың ізбасарлары еді. Қадырды білмейтін қазақ әсте жоқ. Қадырды әлі әріп танымаған бүлдіршін бөбектен бастап, әріпті көзілдіріксіз көре алмайтын қарияға дейінгінің бәрі білет. Өзім білмесе де, сөзім білет. Көз көргендердің айтуынша, Қадыр ақынның өзгелерден ерекшелігі, өлеңдері тап-тұйнақтай, шумақтары шағын, тұтас ойын тілдей қағазға сыйғызатын. Солай бола тұра, түпкі ойы, мән-мағынасы көлемі жөнінен ауқымды шығармалардан еш кем емес. Жалпы қазақтың әлгі өзінің сөзін өзіне қайтарды ғой мысалы. Артық сөз жоқ. Қадыр Мырзалиде өз өмірде қандай болса, өнерде де сондай болды. Мысалы, өлеңінің өзін арифметикалық тәсілдермен, математикалық дәлдікпен жазды. Қай өлеңін оқыңыз мысалға, ықшам, мысалы, түсінікті, ұғынықты, мысалы, халықтың өзінің тілінде жазды. Менің есімде ғибратнаманы жазған кезде ол кісі осы кішкентай мынандай қолдың бір саласының жартысындай парақшаларды кесіп-кесіп қояды дағы, соған сыйғызып жазады. Өзіне сөйтіп бір міндет қойған. Анадан асырмайды. Білдіңіз бе? Вот. Қысқа жазудың кәдімгі үлгісін көрсетті де солай. Сол қағаздан асырмайды. Дәрі бәрі бірдей жаңа көлемі. Бабамыздың шоқ басқан табаны мен бірдей екен жақсысы жаманы мен, бір жаманы тынымсыз көше берген, бір жақсысы қимаған даланы кең. Тату-тәтті көршілер шыр бұзбаған, бірге тоңып суықта бір мұздаған, бір жаманы сонда да үй салмаған, бір жақсысы абақты тұрғызбаған дейді. Міне мұндай кең тыныспенен жаңаса жырлау бұл Қадырдан басталды. Қадыр өзінің бүкіл қазақ халқының тағдырын, тынысын, қазақ халқының табиғатын, қазақ халқының даласын, тауын, суын, оның барлығын мейлінше кемелдікпен жырлап кеткен кемеңгер ақын. Қадыр Мырзалиәлі балалар әдебиетін биік белеске көтеріп кеткен ақын. Қазақ мемлекеттік университетін тәмамдаған жас маманның еңбек жолы сол кезде жаңа ашылған балалар журналы «Балдырғаннан» басталды. Ол кезең балалар әдебиетінің, әсіресе балалар поэзиясының өркендеуімен тұспа-тұс келді. Үш алып, Мұзафар Әлімбаев, Тұманбай Молдағалиев және Қадыр Мырзалиәлі
балдырған арқылы сан ұрпақты тәрбиеледі, әлі де тәрбиелеп келеді. Қадыр ақының айтуға жеңіл, астарында ізгілік, адамгершілік жатқан өлеңдерін 60-шы жылдардың бүлдіршіндері сияқты 21-ші ғасырдың оқушылары да жақсы көреді, қызыға оқиды. Екі ішектің бірін қатты, бірін сәл-пәл кем бұра. Нағыз қазақ, қазақ емес, нағыз қазақ домбыра. Білгің келсе біздің жайды, содан сұра тек қана. Одан асқан жоқ шежіре, одан асқан жоқ дана. Ана тілің біліп қой, еркіндігін теңдігін. Ана тілің біліп қой, мақтанышын елдігін. Ана тілің арың бұл, ұятың боп тұр бетте. Өзге тілдің бәрін біл, өз тіліңді құрметте. Қадырдың балаларға жазған өлеңінің өзі классикалық өлеңдер еді. Сол тұста балалар өлеңі қатты дамыды. Балалар поэзиясы, балалар әдебиеті. Сонда мысалы Жақан Смақов, Әнуарбек Дүйсенбиев сияқты үлкен-үлкен ақындар болды балаларға арнап жазатын. Қадыр аға да сол тұста көптеген кітаптар берді. Қадырдың өлеңдері ойнақылығымен, шымырлығымен халықтың кішкентай оқырмандардың көңілінде мәңгі қалды деп ойлаймын. Біз мектеп қабырғасында ол кісінің өлеңдерімен өстік. Бала күнде, бір екінші, үшінші сыныптарда оның отан туралы, ана тіл туралы өлеңдерін жаттап. Біз есейе бастаған кезде ол кісінің бозбалалық шақта махаббат лирикасын оқыдық. Біз тіпті ұлғайып, енді жасымыз 25-тен асқан кезде біз ол кісінің жаңа әлеміне, жаңа Қадыр Мырза әлемін таптық. Бала кезінен қолынан балдырғаны түспей, Қадыр ақынның өлеңдеріне қанып өскен оқушылардың алды ақын болып қалыптасты. Қазір де солай. Қолына қалам алып, поэзия әлеміне сапар шеккісі келетін кейінгі толқын Қадырды айналып өтпейді, міндетті түрде оқиды. Оқи отырып өлең жолдарынан өзін табады, өткенге көз жүгіртіп болашағын айқындайды. Олай болатын себебі ақын өз өмір сүрген кезеңмен кейінгі жастар арасын жалғап кетті. Мұқағали да өмірден өтті, Жұмекен де өмірден өтті, ал Қадыр Мырза әлі сол дәуірдің барлық естеліктерін, солардың барлық өмір сүрген атмосферасын, мысалы, көңіл күйін, рухани кеңістіктегі әртүрлі мысалы жағдайларды барлығын сақтап, кейін ұрпақ қалып келді. Мысалы, соның өзі мықтылық емес пе ақынның. Сәті келді, сәтіңді бос өткізбе. Баратын жер басатын тау көп бізде. Мықты болсаң алдыңғыны басып оз, мықты болсаң арттағыға жеткізбе. Самға, самға көз үшінде қалықта, қонуғын оған бірақ қамықпа. Мықты болсаң құлдырама төменге, мықты болсаң сол биікте қалып қал. Осы Қадыр ағаны соңғы бір көрген кезде ол кісінің бізге балалары, жастарға айтқан бір сөзі болатын. Егер әдебиетті жасайым десеңдер, өздерін сақтаңдар деп. Жастарға жөн сілтеп, жол көрсеткен ақын өзінің ұстанымына берік еді. Өйткені ақын үшін өлең өмірге айналып кеткен. Сондықтан әдебиетке деген адалдығынан еш уақытта танып көрмеген Қадыр ақын бар саналы ғұмырын жазуға арнаған. Бұл біріншіден уақыттың қадірін білген адам. Уақыттың бағасын білген адам. Сосын өмір бойы қызметтен қашып жүрген адам. Мысалы, енді кезінде мысалы Социалист Қазақстанға қызметке шақырған бұл кісіні әдебиет өнер бөлімінің меңгерушілігіне сонда қадаған одан бас тартқан. Ол кезде ол заманда сықада бір бөлімнің бастығы болу деген үлкен қызмет. Мысалы сондықтан сол қызметтің барлығын шығармашылық үшін құрбандық қылған адам ғой. Сөйтіп соны кейін өзі айтады. Мен дейді осы егер сол қызметпен жүргенде осы бүгінгі істеген жұмысымның 50%-ында істемес едім. Қадыр Мырза әлінің есімі аталғанда ақынның кітапханасы еріксіз еске түседі. Қадыр ақынның әдеби ортада білімділігімен мәлім болуының бір сыры осында жатса керек. Қадаған өмір бойы кітап жинаған адам. Қадағанның кітапханасы деген мұндай кітапхана қазақтың кез келгенде жоқ еді. Алматыдан үлкен үй салды. Сонда мен Астанадан барып, сәлем беріп барғанымда қадағаң айтты. Мен мына үйді өзім тұрайын деп салмадым. Өзім мәңгілік емеспін ғой. Мына өмір бойы кітаптарым әр жерде шашылып жататын еді. Енді бүкіл кітапханамды аштым. Бүкіл баймырам осының ішінде деп кітапханасын көрсетіп, әрбір кітабының
қай жерде тұратынына дейін айтатын. Ақынның жеке кітапханасы кезінде Алматы қаласындағы ең бай кітапхана болған көрінеді. Өмір бойы жиған кітаптардың саны 10 мыңнан асып жығылады. Бүгінде 7 мыңға жуық кітап қаламгердің туған өлкесі Оралға жеткізілді. Осылайша қаламгердің жеке кітапханасы Қадыр Мырза Әли атындағы орталықтың құрылуына негіз болды. Мен айтар едім, Қадырханның кітапханасы бір өңірдің емес, ұлттың руханиятына керек дүние. Қадырхан өңірдің адамы емес, қазақтың қадыры. Ендіше қазақтың қадырының кітапханасы Астанада, Алматыда тұрса бүкіл ел көрер. Қадырханның кітапханасын зерттеп, зерделеудің өзі бір үлкен әлем. Оны оқудың өзі бір әлем. Рухани биік кісі ұлттың ұйытқысы дейді. Мысалы енді, былайша енді әйелге берген ақшаның болашағы жоқ дейді. Мысалы. Одан кейін ең алдымен ел қамы, содан кейін қалғаны. Қадыр ақын қанатты сөзбен қатар қалжыңға да жүрек болған дейді білетіндер. Орайы келген сөзді қалт жібермейтін қасиеті замандастарына, үзеңгілес жолдастарына жақсы таныс. Қазақта той көп, соның барлығында міндетті түрде қадыр алдыңыздан шығады. Осы асабаның барлығы осы қадырмен күн көріп жүрген сияқты. Бір тамада жаңағы қадағаңның қазақтарды шетелдік қонақтарға таныстыру деген өлеңін тура қадағаңның қасына келіп тұрып оқыды. Содан енді қадыр тыңдап отырмыз. Содан кейін бір уақытта ақын айтқандай деп бітірді жаңағы. Сөйтсе қадағаң айтады, жақсы ілім екен дейді. Әрине жақсы деп қояды анау асаба. Сол артынан сол біреулер айтты ма, білдім әйтеуір деп қадағаңнан кешірім сұрап. Содан кейін жаңағы суретке түсейік шаға деп, ескерткіш болсын деп. Содан кейін жаңа асаба онымен қоймай, енімен бұл суретті сатып, табыс табатын болдым ғой деді. Байып кететін болдым ғой деп. Сонда қадағаңнан ол шыққан әзіл қалмаған ғой. Ол әй бауырым деді. Ақшаны бөліскен жақсы деді. Міне осындай өмірде осындай бір қызықты жағдайлар болады. Адамның характерін көрсету жағынан ол өте шебер. Мысалы, Сәкен Жүнісов пен Адам Мекебаев екеуі Мәскеуге оқуға кетті, өзі жіберіп тұратын. Оны Сәкен Жүнісов деген өзі сері, өзінше бір тұлға, ол кісінің қасында жүрсең міндетті түрде еліктейсің ол кісіге. Ол кісі сияқты ән салғың келеді, ол кісі сияқты домбыра тартқың келеді, егер тарта алсаң. Тартатын адам тура солай тартқысы келеді. Адам Мекебаев олай емес, салмақты, салиқалы. Сонда екеуін неге жіберіп жатыр, Адам мен Сәкенді деген Москваға оқуға жіберіп жатыр екен деп біреулер айтқанда, Қадыр Мырза Әлиді айтқан сөз бар. Бұл Сәкенді адам болу үшін, адамды Сәкен қылу үшін жіберіп жатыр дейді. Сонда саған қат адам қойылды. Шартарап, түгілші тебе.
Қазақтың қазіргі ән әлемін қадірсіз елестету қиын. Оның 20 томға жүк болатын шығармашылығы әдебиет үшін қаншалықты маңызды болса, әнге жазған мәтіндері соншалықты құнды. Қаламгер Әсет Бейсеуов, Нұрғиса Тілендиев, Шәмші Қалдаяқов, Сейдолла Бәйтереков, Ескендір Хасанғалиев сынды қазақтың ән өнерінің майталмандарымен шығармашылық байланыста болды. Кейбір сазгерлермен өнерден тыс өмірде достасып, етене жақын араласты. Нәтижесінде ескірмейтін, өшпейтін туындылар дүниеге келді. Үстіміздегі ғасырдың, өткен ғасырдың енді үлкен жүректі ақын десем, мен еш уақытта қателеспеймін. Қадыр аға, осы Тұманбай ағалар мен енді Мұқағали ағалардың жалғасы болып, қазақ халқына енді өзінің мынау өлең өнерінде үлкен орын қалдырған азамат деп есептеймін. Қадыр Мырза әлі 200-ден астам әннің сөзін жазған. Ал алғашқы әні ақынның болашақ жары Салтанатқа арналған екен. Ағаларың өзде өрімде жас кезі, Қазгудың 5-ші курсының студенті. Мен Қаскелеңдегі 10-ші кластың оқушысымын. Абай атындағы орта мектеп бар. Сол өздегі заң немесе тәртіп бойынша әрбір жоғарғы курстың студенттері мектептерге практикаға келеді. Бір ай сабақ береді біздерге. Сол себепті ағаларым Қаскелеңдегі мектепке практикаға келеді. Иә. Сол әдебиеттен сабақ беру үшін ағаларым класқа келеді. Ешкім ұқсамайтын керемет әдемі үстінде орысша айтқанда спортивный бір сероватый костюмы бар, құйып қойғандай өзіне кіріп келді. Бәріміз тынып қарап отырмыз. Енді әдет бойынша мұғалім оқушылардың фамилиясымен танысады. Сол кезде әргімдерді айтып, фамилияларын айтып жатыр, мен деп жатырмыз ғой енді. Қадырова деген кім деді? Менің фамилиям Қадырова. Сосын мен дедім. Ол маған қаратта, сен менің қызым боласың деді. Сөйтіп танысқан болатынбыз. Сенің алғаш ажарыңды көрдім де, соқыр болып тумағанға қуандым. Саф күлкіңе құлағымды түрдім де, саңырау боп тумағанға қуандым. Соңынан мен жүре бердім мердімде, сүйкімсіз боп тумағанға қуандым. Сені тапқан бақыты бар ердіңде, сол ер болып туғаныма қуандым. Еңбектеген баладан еңкеген қарияға дейін сөзін жатқа білетін өз елім әнін Нұрғиса Тілендиев пен Қадыр Мырза әлі бірге отырып жазған. Ән жазылған түні алғашқы орындаушылардың бірі Нұрғали Нүсіпжановты ақын мен композитордың жанында болған екен. Қазір бұлан Музарт тобының репертуарында. Нұрғиса Тілендиев ағамыз музыкасын жазған өз елім әнінде солай шықты ол. Тіпті біз бір түн бірге отырдық таң атқанша. Бірнеше варианттары жасалды. Сосын текстін біраз жерінде Қадыр бауырымыз соны ерінбей, жалықпай 3-4 рет өзгертіп қайта жазды текстерін. Соны өзіміз сараптамада өткізіп, өзіміз тексеріп сөйтіп отырдық. Соның арқасында ән өте жақсы болып шықты. Нұрғиса ағаймен көріштірдік. Екеуінің арасында әңгіме болса керек, соны ағаларың айтады екен. Осы жұрт ойлап қалар. Бір үйде тұрады, қалай дегенмен бір терінің пұшпағын ұстап жүрміз. Екеуінің арасында жақындық жоқ сияқты деп сезбесін, осы бірігіп, сіз әнін, мен сөзін жазайын деген болу керек, сондағы шыққан жаңағы өз елім. Қаламгер қазақ вальсының падишасы Шәмші Қалдаяқовпен бірге бір қатар ән жазды. Сыған серенадасы ел ішіне кеңінен тарап, халықтың сүйікті әніне айналған туындының бірі. Серенаданы көпшіліктің алдына алғаш алып шыққан Алтынбек Қоразбаев. Мен ол кісінің бірнеше жаңағы жазылған жаңа өлеңдерін жазған әндерді орындадым. Ең алғашқы орындаушы болып, мысалы Сыған серенадасы сонау 1969 жылы осы өзіміздің Ленин жас деген газет болған, сол газетке нотасымен шыққан болатын. Сол нотасын мен мына гитара деген аспапта, енді сауатты музыкантпыз, онда консерваторияны мен 3-4 курста оқимын, соны гитараға ең бірінші талғаш орындаған сол менмін деп ойлаймын. Одан кейін мен Жамбыл облысына қызметке ауысып кеткеннен кейін Шәмшаға Мойынқұмға барып, Мойынқұмда деген ән жазған. Мойынқұмда деген әнді содан жаңағы біздің облыстың басшылары
сол әнді мен Алатау әнби ансамбліне үйретуіміз керек деп мен Шамшаға Таразға келіп, ол кезде Жамбыл қаласы дейді. Сонда отырып мен Шамшаға айттым, аға, енді Мойынқұмда әнін ансамбльге үйреттім толығымен. Шамшаға, сіздің анау Сыған серенадасы деген әніңіз бар еді, сол ішкі уақыт орындалмайды, мен соның кезінде гитармен орындап едім. Соны мен сізге домбырамен айтып берейінші деп, домбыраға қосылып, жаңа Сыған серенадасын орындап бердім. Аға әбден риза болып, ой айналайын, мынауың керемет ән екен ғой, мен де білмеппін ғой. Бұны кезінде жазымда тастай салғанбыз. Енді бұл әннің бұдай болады деп ойламаппын. Содан ол әнді мен өзімнің репертуарыма кіргізіп, кәдімгі үлкен концерттерде жаңа домбырамен қосылып орындап жүрдім. Шәмші мен Қадырдың қаламынан туған тағы бір ән «Тандару» деп аталады. Ақын мен композитордың алдыңғы шығармаларымен салыстырғанда аса танымал болмаса да, әлі күнге дейін сахнадан түскен емес. Шәмші ағаның 60 жылдық мерейтойы 90-шы жылы осы Алматы қаласында мынау орталық концерт залында болды. Қазір осы Шәмші ағаның атында концерт залы ғой. Сол концерт залда мен жасаған серенадасымен ағаның өзі мына күйсандыққа отырып, кәдімгі нотасын жинап отырып, «Тандару»ын үйреткен. «Тандару» да белгісіз ән болатын. Жамалым, жаз көктемнің жамалдай, лебізің таңның өзі. Самағындай, еркем-ай. Ебелекен, жинан саған, көбелекен, күнан саған, келем саған. Қадыр ақынның сөздеріне жазылған әндердің басым көпшілігін ел біледі, сүйіп тыңдайды. Өз елім, Қазақ осы, Сыған серенадасы, Құштар көңіл, басқа да туындыларсыз қазіргі ән өнерін елестету қиын. Ал халықтың ықыласы ерекше ауған атамекенсіз елестету тіпті мүмкін емес секілді. Күллі қазақтың рухын көтеріп, намысын қамшылайтын әннің әуені Ескендір Хасанғалиевтікі. Автордың айтуынша, алдымен ән пайда болған екен. Осы әнге музыкаға келгенде, сол Қадыр аға есіме түсті. Бұрын жақсы танымасам да, ағаның өлеңдерін оқып жүрдік қой. Терең ойлы, жұмыр, артық сөз жоқ, бәрі кесіліп, пішіліп, сөйтіп қойған енді, ол жерден артық сөз таба алмайсың. Қазақтың саз өнері мен сөз өнерінің алыптарын атамекен деп аталатын ән жақындастырды. 45 жыл бойы ел аузынан түспей келе жатқан ән осылайша апта ішінде дайын болды. Сонымен не керек, бір жетіден кейін ағама шықтым, Қадыр аға, мен сенсіз бе деп. Ойбай Ескен, сөз дайын болды, келіп кет деді. Жүгіріп тағы бардым жазушылардан. Екеуміз тағы отырып, пианино отырып, жаңағы әннің сөзін, әнменен ойнап, музыканды ойнап бердік. Қабысып жатыр. Сонда сөзі де әнді бірін-бірін тапқандай, кәдімгі егіз қозыдай ол. Құдайға шүкір, қазір бүкіл ел айтып жүр деп айтуға болатын сияқты. Аға буын бар, орта буын бар, кіші буын бар. Тіпті мынау яғни балабақша дейміз ғой. Сондағы балдарды аттамай екен деп әндетіп жатады. Бір эпизод айтып берейін. Тарғыбатай ауданына бардық, күн батып бара жатыр таудан. Ана таудың барлығы құдай сақта қойнау-қойнау, мына жақта ақ үй тұр, мына жақта мөлдіреп табиғат тұр. Сол тұста жаңағы жергілікті өнерпаздар, әншілер Қадырдың атамекенін айтты. Қосылып, бәріміз де қосылды, Қадыр да қосылды. Анау табиғат пенен, сонда күн батып бара жатыр. Аспан ашық, мына тау, мына дала, анау жатқан ауыл, осыны көріп, Қадыр ағамның көзіне мөлдіреп жас домалағанның куәсі болдым мен. Жасыл жайлау, тұпты көлем, көкілем. Күлімде көп аунайма көптіне маңдайымнан сыйпап өткен самалды қазағымнан
Қадыр ақынның артында мол мұра қалды, өшпейтін із қалды. Қанатты сөздері, өсиетке толы өлең жырлары халқының жүрегінен мықтап орын алды. Ал әндері әлі сан ұрпақты асқақ сезімге бөлеп, рухтандыра жүретін сөзсіз. Thank you.